пәкістанның солтүстік батысында хайбер Пантухва провинциясында ланкес екі жарылыс жасап бір полицей қаза тапты және оны жарақат алды бұл туралы елдің құқық қорғау органдары мәлімдеді оқиға хайбер округінде болған жергілікті құқық қорғаушылардың мәлімдеуінше ланкес учаскінің басты қақпасының алдында кезекшілік атқарып тұрған полицей оны тоқтатқан кезде ол өзін жарып жіберген тәртіп сақшысы сол жерде қаза тапты жарылыс болған жерге басқа полицейлер жиналған кезде тағы бір ланкес өзін жарып он адам жарақат алды зардап шеккендер жақын жердегі ауруханаға жеткізілді оның бірнешеуі ауыр халде жатыр терактіні әзірге ешқандай топ өз мойнына алмады